сәлеметсіңдер ме? Қазақ тілі мен әдебиет сабағына қош келдіңдер. Алдымен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін біз денсаулық зорбайлық бөлімін бастаймыз. Алғашқы тақырыбымыз дәрігердің қабылдауында, на приеме у врача. Бүгінгі сабақтың мақсаты берілген сұрақты дұрыс түсініп, лайықты жауап беру, шағын диалогке түсу. Алдымен жаңа сөздерге тоқталайық. Бүгінгі сабақтың жаңа сөздері: емхана, поликлиника, тексеру, проверять, жүрек, сердце, қан тапсыру, сдавать кровь, дәрігерлік кеңес, совет врача. Бірінші айтылым тапсырмасы: мына сұрақтарға жауап беріңдер. Үйіңнің жанында емхана бар ма? Есть ли поликлиника рядом с вашим домом? Сен емханаға соңғы рет қашан бардың? Когда вы в последний раз были в поликлинике? Емханаға кіммен, не үшін бардың? С кем вы ходили в поликлинику и почему? Жарайсыздар. Ықтимал жауапқа қараңыздар. Келесі екінші тапсырмада диалог құраңыздар. Суреттерге қарап, тірек сөздерді пайдаланыңыздар. Используя ключевые слова, составьте диалог по данным картинкам. Тамаша. Өздеріңді тексеріңдер. Бүгін біз үстеу және оның мағыналық түрлерін өтеміз. Сегодня мы с вами пройдем наречие и его разряды. Үстеу қимылдың түрлі белгісін, мезгілін, мекенін, себебін, мақсатын, мөлшерін, амалын білдіретін сөз табы. Итак, наречие – это часть речи, которая обозначает признак действия, его состояние, признак, степень качества, признак предмета, а также различные обстоятельства, при которых совершается действие. По своему значению наречие делится на следующие разряды: мезгіль стюлер, наречие времени; мекен стюлер, наречие места; мөлшер стюлер, наречие количества и меры; сын қимыл стюлер, наречие образа действия; мақсат стюлер, наречие цели; себеп салдар стюлер, наречие причины; күшейткіш стюлер – это усилительное наречие. Сегодня мы рассмотрим мезгіль стюа и мекен стюа. Мезгіль стюа – қашан, қашаннан бері деген сұраққа жауап беріп, қимылдың, іс-әрекеттің мезгілін, мерзімін, уақытын білдіреді. Мезгіль стюа етістікпен тіркесіп қолданылады. То есть, смотрите, само слово, вот это мезгіль стюа, наречие времени, говорит о том, что обозначает время, в котором совершается действие, и отвечает вот на следующие вопросы. То есть қашан – когда, қашаннан с каких пор, қашанға дейін до каких пор и так далее. Мысалы, например, кешегіден бері жоқ вопрос. Қашаннан бері? Кешегіден бері. Нет, со вчерашнего дня. С какого времени? Со вчерашнего дня. Второе. Мекен стюа. Мекен стюа – это наречие места. Мекен стюа қимылдың, іс-әрекеттің орындалатын орнын, мекенін көрсетіп, қайдан, қалай қарай сұрақтарына жауап береді. То есть обозначает место, в котором совершается действие, или указывает направление движения предметов и отвечает на вопросы.
қайда. Куда – қайдан. Откуда. Мысалы, тауға қарай өрмелеу. Подниматься в гору, да? Тауға қарай, қалай қарай. То есть здесь обозначается направление движения, то есть вверх, да, по наклонной поверхности. Келесі мәтінге назар аударайық. Оқимыз. А теперь прочитаем следующий текст. Мен бүгін таңертең анаммен емханаға бардым. Бірінші қабаттан қан тапсырдым. Сосын жоғары көтерілдім. Емханада отбасы дәрігері, тіс дәрігері, көз дәрігері бар. Отбасы дәрігері мені жақсы таниды. Себебі ол бізді жыл сайын тексереді. Дәрігер менің жүрегімді тыңдады. Дәрумен ішуге кеңес берді. Ет, балық, сүт, жемшидектің пайдалы, фастфуд тағамдардың зиян екенін айтты. Сосын тіс дәрігеріне бардым. Ол менің тістерімді тексерді. Тіс дәрігері тістеріңді таза ұста деп кеңес берді. Мен тісімді таңертең және кешке тазалаймын. Көз дәрігеріне бардым. Ол көзімді тексерді. Көз дәрігері компьютерде көп отырма, теледидарға жақын отырма деп кеңес берді. Менің тістерім таза, көзім алыстан да, жақыннан да жақсы көреді. Отбасы дәрігер маған, сенің денсаулығың жақсы, жарайсың деді. Ал сен емханаға барасың ба? Келесі тапсырмада көптіктен орнына тиісті сөздерді жаз, оқы, мәтінді екінші жақтан баянда. Мәтіннен істеулерді тап, түрлерін ажырат. А теперь в этом задании вместо точек ставьте нужные слова, прочитайте, затем расскажите текст от второго лица и найдите в тексте наречия, определите их виды. Жарайсыңдар, өздеріңді тексеріңдер. Келесі мәтіннің мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдер. По содержанию текста ответьте на следующие вопросы. Өздеріңді тексеріңдер. Алтыншы тапсырмада көп нүктенің орнына жақшадағы қажетті сөзді жаз, ой екпінін қойып оқы. В шестом задании вместо точки напишите нужное слово в скобках. Тамаша. Өздеріңді тексеріңдер. Жетінші тапсырма айтылым тапсырмасы. Суретке қарап диалог құрыңдар. Мезгіл істеуі мен мекен істеуін құрастырып, қатыстырып әңгімелеңдер. То есть в седьмом задании по картинке составьте диалог, при этом используйте наречие места и времени. Өздеріңді тексеріңдер. Жазылым 8-ші тапсырмада суретке қарап сөйлем құр, оқиғаларды сипаттап жаз, дауысты дыбыстардың астынсыз. В 8-м задании картинки, заменяя словами, дополните предложение. Өздеріңді тексеріңдер. Тоғызыншы тапсырмада әр қатардағы артық сөзді тап, себебін түсіндір, қатаң дауыссыз дыбыстарды ата. В следующем задании найдите лишнее слово в каждой строке, объясните, а затем перечислите
глухие согласные. Өздеріңді тексеріңдер. 10-шы тапсырмада сөйлемді толықтырып жазыңдар. В этом задании надо дополнить предложение. Жарайсыңдар. Өздеріңді тексеріңдер. Бұл тапсырма кім көп сөз ойын біледі ойыны. Әріптерден сөз құраңдар, оны буынға бөліңдер. Көп сөз құраған әрі дұрыс айтқан оқушы жеңімпаз атанады. Эта игра называется «Кто знает больше слов?». Составьте слова из данных букв, разделите его на слоги и прочитайте. Победителем станет тот, кто составит наибольшее количество слов. Өздеріңді тексеріңдер. Он екінші тапсырмада дәрігердің қабылдауында рөлдік ойны. Бірін дәрігер, бірін емделуші болып диалог құрыңдар. Диалогте мезгіл істеуі, мекен істеуін қолданыңдар. Здесь игра, то есть по ролям. На приеме у врача. Один из вас играет роль врача, другой пациента. И, конечно же, в диалоге используйте наречие места и времени. Ықтимал жауаппен салыстырыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Назарларыңа рахмет.